Мына кичкентай баланын психологиясында биз мектепте, мектеп жасында бизде булай болду. Мектепте ким класста биринчи атаман ким дейт? Ол неге эң жакшы окуйтун бала ким? Жигиттин султаны ким сендерде деген сурак неге коюлмайт? Биринчи атаман ким деген сурак не сурак ол? Атаман дегендин өзү кешеги Акпатчанын орустун полководисі, яғни әскер басшысы болған адамды атаман дейтін болсақ, біз сол құлдық санаға әлі қазығымызды байлап, класта бірінші атаман кім деген сөзді айтады. Немесе бір ауылға бір нағашыма жиен кеп қап жатса, қыздың баласы кеп жатса, көрген жерде жаңағы әскер көріп көген мектептегі атамандықтан шыққан жігіттер, сен мынамен шығасың ба дейді. Сен мынамен шығасың ба дейді, төбелесесің ба дейді. Ол жаңадан келіп тұрған жиен мына ауылдағы нағашылармен не үшін төбелесу керек мысалға? Немесе айтса, сен мына тайға мініп жарысасың ба, жаяу жүгіріп жарысасың ба, мына өзеннің арғы бетімен бергі бетіне жарысасың ба десе түсінер едік. Аджимене жасап жарысасың ба десе түсінер едік. Сен мынамен шығасың ба деген сөз бар. Біз ата-ана ретінде осы елеусіз боп көрінген осы дүниелердің өзімен күресуіміз керек. Бұл кешегі бізді отарғып қазақтың батырлығын, бір-біріне деген басқыншылыққа жұмсауға тырысқан елдердің идеологиясы екенін айқындап алуымыз керек, оны түсінуіміз керек. Сол кезде біз баламызға кім бірінші атаман, класта екінші атамансың ба, неге үшінші атаман болып жүрсің, сен бірінші атаман болуға тырыс деген сөзді айтпас едік. Соның да себебінен әлімжеттік біздің елде бір болуға тиіс нәрсе сияқты болып тұрды әлі күнге дейін психологияда. Енді жігіт болғасын шоқса дұрыс. Жігіт деген қай әлемнің қай түкпірінде де ер шекіспей бекіспейді, ол болып жатқан нәрсе. Ал бірақ қолдан жасы үлкен жасты езіп жаншу керек, ал жасы кіші үлкеннің алдында ұнамаса да айтқанын істеп жүру керек деген нәрсе, ол адамның құқығына кіру, ол оның моральдық психологиялық жағдайына жасалған зардап деп есептеймін. Толғандырып жүрген сұрақтарыңыздың жауабын іздесеңіз Тәлім Трендті көріңіз. Ол үшін YouTube каналымызға тіркеліңіз, немесе App Store Play Market'тен ұялы қосымшаны көшіріп алыңыз.